1-ші қыркүйекте Ақтөбе облысында 130 мыңға жуық оқушы жаңа оқу жылын бастайды. 16 мыңнан астам бала 1-ші сыныпқа барады. Биылғы жаңалықтың бірі 1-ші сыныптың оқушылары 5 күн оқиды. Олар оқитын пәндер тізімінде бейнелеу өнері және еңбек сабақтары біріктірілген. Орнына жаңа көркем еңбек пәні пайда болды. Балалардың техника құрастыру қабілетін арттыруға биыл ерекше көңіл бөлінбек. Сөйтіп мектептерде аптасына 1 сағат жүргізілетін робот техникасы факультативтік пәні ашылды. 9-ші сынып оқушылары айына 4 сағат зайырлылық және дінтану сабағын алады. Ел тәуелсіздік алған 25 жылдың ішінде облыста 109 мектеп жаңадан салынған. Қазір бізде 418 білім ордасы бар. Алайда аймақтағы құлағы алып тұрған және 3 ауысымдық мектептер мәселесі әлі күнге дейін шешімін таппаған. Былтыр мұндай 3 мектеп болса, осы жылы ескі білім ордалары жоқ болғанымен оқушы санының көптігіне байланысты 3 кезекте білім беретін 15 мектеп анықталды. Ал Ырғыз ауданында 1, Қарғалы ауданында 3 мектеп жабылды. До конца года будут введены в строй 6 школ. Жыл соңына дейін Ақтөбе облысында 6 мектеп пайдалануға беріледі. Бұдан бөлек қазір өңірдегі 68 мектеп 2,3 миллиард теңгеге күрделі жөндеуден өтіп жатыр. Өкінішке орай облыста суды тасып ішетін 36 мектеп бар. Бұл мәселені шешу менің ойымша аудан ауыл әкімдерінің міндеті. Облыста кадр тапшылығы бар. 328 мұғалім керек. Педагогтар әсіресе қалада, Хромтау, Қарғалы және Әйтеке би аудандарында жетіспейді. Сәуле Өмірбекова кадр мәселесін әр мектептің директоры өзінше шешу керек деген пікір айтты. Мектеп басшылығы зейнетке кететін мұғалімдер санын алдын ала есептеп, олардың орнын басатын кадрды педагогикалық оқу орындарына түсетін мектеп түлектері қатарынан толықтыруды ұсынды. Жаратылыстану бағытындағы пәндердің 3 жылдан кейін ағылшын тілінде оқытылуы жағдайды мүлдем ушықтыратын сияқты. 2019 жылдан бастап география, тарих пәндер орыс мектептерінде қазақ тілінде жүргізетін болады. Осы ретте Назарбаев зияткерлік мектептерінің тәжірибесін қолдану пайдалы болмақ. Жаратылыстану ғылыми пәндерді ағылшын тілінде оқытуға көшу үшін біздің 3 жыл уақытымыз бар. Қазір облыста ағылшын тілін меңгерген 964 педагог бар. Басым бөлігі сол пәннің мұғалімдері. Физика, химия, биология және математикадан сабақ беретін 181 ұстазды ағылшын тіліне оқыту керек. 135-і тілді үйренуге дайын. Жаратылыстану математика пәндері мұғалімдерін ағылшын тілі курстарына өткізу түбегейлі шешім бермейді. Бір курстан өтіп тілді меңгеріп кету мүмкін емес. Бағдарламаның негізгі мақсаты жаратылыстану математикалық пәндері мұғалімдерін таза ағылшынша сөйлетіп шығару емес. Ағылшын тілінің қажетті ең негізгі біліктік дағдыларын үйрету. Сабақ үстінде басқару сөздерімен пәндеріне байланысты термин сөздерді өз пәндерін ағылшынша оқытуда тиімді қолдана білу. Тамыз кеңесінде колледж түлектерінің еңбекке орналасу жайды сөз болды. Биыл арнайы орта оқу орнын 6 мыңнан астам адам аяқтап, 67% жұмысқа тұрған. Сәуле Өмірбекова облыста мансап орталығын құруды ұсынды. Гүлвира Сейтянова, Әлімжан Молдабеков, Тәулік.